Төтенше жағдай кезінде тұрғындардың коммуналдық қызметтерге төлейтін шығындарының мөлшерін азайту мақсатында индустрия және инфрақұрылымды дамыту министрлігі жаңа ереже бекітті. Карантинге жабылған өңірлерде азаматтардың жекелеген санаттарына коммуналдық қызметтер үшін 15 000 теңгеден беріледі. Қаражат 2 ай бойы тұтынушылардың дербес абоненттік шотына түсіп отырады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында айтылды. Жұмазия Нысанова 70 жаста. Зейнеткер 4 жылдан бері 2-ші топ мүгедегі. Ол 2 бөлмелі пәтерде тұрады. Коммуналдық қызмет үшін ай сайын 15 000 теңгедей төлейді. Енгізілген мемлекеттік қолдау жалғыз басты зейнеткер үшін үлкен көмек. Кәдімгі енді көмек қой, енді көмек кәдімгі, көп көмек деп айтуға болады. Кәдімгі светке, газге төлейміз, суға төлейміз. Ол бергеніне көп-көп рахмет. Коммуналдық төлем бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектер мен мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға, көп балалы отбасыларға, екінші дүниежүзілік соғысының мүгедектері мен қатысушыларына, ең төменгі мөлшерде зейнетақы алатындарға ғана беріледі. Ол үшін тұтынушы ақпараттық жүйелер немесе колл-орталыққа жеке сәйкестендіру нөмірін, әлеуметтік дәрежесін және дербес шот деректерін жолдап әкімдікке өтініш беруі қажет. Қала әкімдігіне колл-центрға және электрон адресқа өтінімдер келеді, сол өтінімдер қаралып, дұрыс болса, мамыр айынан бастап адамдардың шоттарына ақша аударылады 15 000 теңге. 15 000 теңге коммуналдық қызметтерді ұсынушы мекемелерге пропорционалды түрде аударылады. Жарықпен және газбен қамтамасыз ету 2 000 теңгеден, жылу үшін 7 000 теңге, суға 3 000 теңге, ал қоқыс жинау үшін 1 000 теңгеден қарастырылған. Айта кету керек, 1 сәуірден бастап электроэнергиясы, жылу және су тарифтері 3%-ға дейін төмендеді. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.